Соңғы күндері дәріханаларда тұрақты табыс көзіне келіп отырған басты тауар медициналық бетперделер. Тұрғындар түр-түсіне қарамастан сатып алып жатыр. Басты себеп жаханды дүрліктірген коронавирус. Қытайдағы қауіпті вирустың таралуы көптің арасында дүрбелең тудырғаны рас. Мәселен, мына биосфера дәріханасында өткен жұмадан бері бетперде жоқ. Мамандар жаппай сатып алудың қажеті жоқ десе де, ақтөбеліктер сақтану керек деп есептейді. Точно это мы даем, да, дай немец. Чего он же? Индал не портим. У нас шаровая рабалянста, маска жохтого. Жена мен сұрадым, мысалға, витамин жохтого. Азер дайын месте олейм. Дайын шығар енді. Жоға жоқта ол сұрауыр. Аптекаларда маска жоқ бұған қалайын. Білмедім ал одан, хабарым жоқ екен. Жоқ алмады. Жоқ. Аптекада маска жоқ, е. Көп жерде жоқ, іші қымбаттатып жіберген бүкіл жерде. Бұрын де 15 теңге, 30, қазір 30-40 теңгеден. Денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов тапшылыққа халықтың масканы жаппай пайдалануы және көптеп сатып алып поштамен жөнелтуі себеп екенін айтты. Сол себепті экспортқа тыйым салынды. Министр сонымен қатар бетперделердің бағасы өсуі мүмкін екенін ескертті. Қазір медициналық бетперделер 25-40 теңгеге сатылып жатыр. Қазіргі таңда біздің Ақтөбе облысында жалпы Қазақстан Республикасы деңгейінде осы коронавирустық инфекция бойынша эпидемиологиялық жағдай тұрақты, бірде бір науқаста коронавирустық инфекция тіркелген жоқ, анықталған жоқ. Бетперденің тек 50% микробты ұстап қалуға мүмкіндігі бар. Оны адамдар көп шоғырланған жерде қолданып, 2 сағат сайын ауыстырып отыру керек. Ал далада мұрын мен ауызды тұмшалаудың қажеті жоқ, дейді дәрігерлер. Гүлнара Мәлік, Сергей Калашников, Тәулік.